Басты ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Алматыда құрылыс материалдар сақталған қоймадан шыққан өрт толығымен сөндірілді. Қызыл жалында уздықтау жұмыстары 5-6 сағатқа созылды. Өрт сөндірушілер таңертең сағат 9:30-да қоңырау түскеннен кейін 5 минутта жеткен. Бірақ қойма орналасқан аумақтағы гираттарды іске қосу мүмкін болмаған. Осыған байланысты уақыт жоғалтып алған. Дегенмен қызыл жалынды оқшаулап сөндірді. Абырой болғанда қасындағы нысандар бүлінген жоқ. Өртті сөндіруге 30-ға жоқ техникамен 100-ге жоқ құтқарушы жұмылдырылды. Әзірге тілсіз жау келтірген шығын көлемі белгісіз. Қызыл жалының нақты неден шыққандығын арнайы мамандар анықтайтын болады. Қазіртан да себебі анықтауды, оған барлық экспертизаларда барлық іс-шаралар тағайындалған. Енді болжамалы себебі қысқаша тұйықталу деп белгілі болып тұр. Сонымен қатар аталған объектіде, мысалы, өрт гидранттарының жұмыс істемегеніне байланысты барлық әкімшілігін, осы объектінің әкімшілігін жауапкершілікке тарту шаралары қазіргі жалғасы тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағанды облысында жыл басынан бері шамамен 1700 адам көшеде тайып жығылып жарақат алған. Бұған соңғы 2 аптадағы аяз бен көктайғақ себеп. Коммуналдық қызмет мамандары қала көшелеріне құм мен тұз сеуіп жатыр, бірақ саршынақ аяздың қатты болғаны соншалық техниканың өзі шыдас бермейді, дейді мамандар. Мәселенің мән-жайын әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы сабақтайды. Қарағандылық Ақтолқын ауруханадан жақында ғана шыққан. Көшедегі көкмұзды байқамаған ол тайып құлап тобығын сындырып алыпты. Енді әр адамын анық басып асықпа жүр. Өйтпеске шара жоқ, дейді ол. Мынандай тротуар үсті қар үйіліп тұрған, оның астынандай бордюр екенін білмегенмін ғой. Содан аяғым былайдан қисайып кетіп қалды. Тобығым сынды, иә. Мына жолдың бәрі көктайғақ. Соған енді жаңағы әкімдік ЖКХ мекемелері назар аударса дейміз. Ақтолқын сынды 2 аптада Қарағанды ауруханаларына 1700 адам келген. Бәрі де тайып жығылып мерт кеткендер. Көбі егде жастағылар. Дәрігерлер үлкендердің құлап жарақат алуы кейін оның жазылуы қиынға түсетінін айтады. Если это женщины, то чаще всего это жарақат әртүрлі, бірақ егер әйел адам болса, көбіне иық тұстарының сынығы мен жамбас сүйегі және буындарының шығып кетуі жиі кездеседі. Ал ер адамдарда көбіне аяқ сынып қайырылып жатады. Жастар жағының жарақаты жеңіл, бұл түсінікті де. Сондықтан барынша сақ жүрген жөн. Ал құлап бара жатсаңыз, шалқалап емес, бір қырмен суға тырысу керек. Қала орталығында қазір 125 техника мен 160-қа жуық адам жұмыс істеп жатыр. Коммуналдық қызмет күшейтілген режимге көшкен. Десе де көшелердің көбі ақ толық арылған жоқ. Қатты аязға байланысты жаңағы техникалар, мынау жолдағы мұздарды, қарды қыратын автогрейдер, трактор, МДК техникалары істен шығып жатыр. Көбінесе май беретін гидравликалық система істен шығуына байланысты. Бүгіннен бастап аяздың төмендейді, аяздың қосымша техникалар қарастырылады, және де тұз себу, және де автогрейдермен және қыру қосымша жұмыстар жасалынады. Ал қарағандылық Константин Васькин қалашындегі көк мұз болған тротуарлардан конькимен жүйткіп елді тәнті етті. Ол осылайша көпке қала жолдары кептеліп, ал жаяу жүргіншілер тосылып қалған кезде діттеген жерге тез жетудің әдісін көрсетті. Алдында ауа райы 5 градус жылы болып тұрды да түнде бірден 25 градусқа дейін төмендеп кетті. Сол кезде қаланың іші нағыз мұз айдынына айналды. Сонда конькимен жүру идеясы ойыма келді. Конькиді бала кезден тебемін, сондықтан маған еш қиындығы болған жоқ. Жүйткіп жүре бердім. Атап өткен жөн, шағын бизнес өкілдері өз аумағын қардан тазартпаса 30 айлық есептік көрсеткіш, яғни 103 мың теңгеге дейін айыппұл салынуы мүмкін. Ал орта кәсібиелері 40 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлеуге міндеттеледі. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, хабар 24. Шахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Непалда жолаушылар ұшақ апатқа ұшырады. Бортта экипаж мүшелерін қосқанда 72 адам болған. Өкінішке қарай олардың барлығы қаза тапты. Ішкі рейсті орындаған әуе кемесі Пахар қаласына қонған кезде апатқа ұшырады. Ұшақ бірнеше бөлікке бөлініп өртеніп кетті. Оқиға орнында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Әуе компаниясы өкілінің хабарлауынша, бортта 10 шетел азаматы және 2 нәресте болған.
Украинаның Днепр қаласында 3 күндік аза тұту жарияланды. 9 қабатты тұрғын үйге зымыранның шабуылынан кемі 20 адам қаза тапты. 73 адам жарақат алды. Оның қатарында балалар бар деп жазды BBC. Үйінділердің астынан адамдарды іздеу жалғасып жатыр. Зымыран әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйесінің жұмысы нәтижесінде пайда болды деген нұсқамен ресми Киев келісуден бас тартты. Ал ресей қорғаныс министрлігі әлі ешқандай жауап қатқан жоқ. Лондонның орталығында Юстон станциясының жанында оқ атылды. Соның салдарынан 3 әйел мен және 7 жасар қыз жарақат алды. Шіркеуге жерлеу рәсіміне жиналған топқа белгісіз біреу автокөліктен оқ атқан. Полиция қазір шұғыл тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Жарақаттанған адамдар ауруханаға жедел жеткізілді. Олардың жағдайы тұрақты дейді дәрігерлер. Португалияда 10 мыңға жуық мұғалім мен мектеп қызметкерлер ереуілге шықты. Олар жалақыны көтеруді талап етті. Лиссабон көшелерімен жүріп өтті. Білім беру қызметкерлерінің одағы ұйымдастырған бейбіт демонстрация кезінде наразылық білдіруші жұрт білім министрі отставқа кетсін деп ұрандатты. Ұстаздардың еңбек ақысы ешқашан 2000 евродан аспаған. Бұл өмір сүруге жетпейді дейді олар. Португалияда мұғалімдер 90 айының басында да наразылыққа шыққан. Білім министрі жалақыны қысқарту арқылы ереуілге шыққандарды жұмысқа қайта оралуға мәжбүр ететінін ескертті. Біз өмір бойы еңбек еттік, үкіметке үзбей салық төледік, кісінің ала жібін аттаған жоқпыз. Сондықтан әділдікті талап етуге құқығымыз бар. Түркияда заңсыз мигранттарға қарсы күрес қарқынды жалғасуда. Соңғы 10 күнде мыңға жуық келімсе құтқарылды. Бұл туралы жағалау күзеті қолбасшылығы хабарлады. Елге заңсыз жолмен кірген мигранттар қашық жолға жарамсыз қайық пен басқа елдерге бет алған. Айта кеткен жөн, Түркияда 5 миллионнан астам шетел азаматы өмір сүреді, оның 3,5 миллионға жуығы босқын мәртебесін алған. Түркия статистика институтының мәлімдеуінше, Анадолы жерінде эксархатты алған шетелдіктердің көшін Ирак бастаса, Қазақстан бұл тізімде 10-шы орынға жайғасыпты. Израильде 80 мыңға жуық адам ереуілге шықты. Жауын жауып тұрғанына қарамастан үш ірі қалада олар бірнеше сағат бойы қол шатырмен жүріп өтті. Халық премьер-министр Бениамин Нетаньяхудың сот реформасына қарсы. Жүйеге енетін өзгерістер сот құқығын шектейді, ал бұл демократиялық билікке нұсқан келтіреді дейді тұрғындар. Қарсы болғандардың қатарында жоғарғы соттың төрағасы және елдің бас прокуроры бар. Ал діни ұлтшыл коалициясы басқарып отырған Нетаньяху 6-шы мерзімге жуырда ғана сайланды. Сарапшылардың айтуынша ұсынылған реформалар сот жүйесінің тәуелсіздігіне нұсқан келтіреді және сыбайлас жемқорлықтың белең алуына түрткі болады. Түркия Сириядағы әскери әрекетін толық тоқтатсын. Сирияның сыртқы істер министрі Фисал Миксад осылай деп мәлімдеді. Екі ел арасындағы қарым-қатынас аккредитация тоқтағанда ғана пайда болды деді. Еске салайық, Сириядағы 12 жылдық қақтығыс кезінде Түркия оппозицияны қолдады және елдің солтүстігіндегі аймаққа өз әскерін енгізді. Ал Башар Асадтың негізгі одақтасы Ресей, Анкара мен Дамаск арасындағы қатынастың реттелгенін қалайды. Оккупацияны жоймай, терроризмді тоқтатпай және қарым-қатынасты бастапқы күйіне қайтармай, біз Түркиямен қалыпты байланысты қалпына келтіру туралы ештеңе де алмаймыз. Калифорния штатында тұрғындар үшінші рет шайып өткен су тасқынының залалымен күресуде. Олар үйлерін балшықтан тазалап жатыр. Апат салдарынан 23 мыңға жуық тұрғын жарықсыз қалды. Сондай-ақ Салинас өзеніне жақын маңды мекендеген 24 мың адам эвакуацияланды. Жаһандық климаттың өзгерісінен жауын шашын жылдық орташа мөлшерден екі есе аз жауды дейді мамандар. Ал таулы аймақтарда керісінше қардың қалыңдығы 4,5 метрге дейін жетті. Бірінші рет су тасығанда біз үйде болған жоқпыз. Жаңа жыл тойлау үшін отбасымызбен Лос-Анджелесте едік. Апаттан кейін үйді тазалау оңай болған жоқ. Алысып жатқанда араға 6 күн салып екінші рет су шайды. Содан пешіміздің талқаны шықты. Ал кеше үшінші рет су тасқыны болғанда біз таза жеңілдік. Енді не боларын білмейміз.
Алабама штатында торнадо ондаған мың тұрғынның өміріне қауіп төндірді. Штат губернаторы дауылдан ең көп зардап шеккен 6 округті төтенше жағдай жариялады. Бұл аймақта да электр қуаты сөніп қалды. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Ғылым және жоғарғы білім министрі Саясат Нұрбек АқШ-та Гарвард университеті өкілдерімен кездесті. Министр еліміздегі білім беру жүйесімен алдағы басымдықтар туралы айтып, байланысты тереңдету мақсатында жоғарғы оқу орнымен серіктестік орнату ұсынылды. Бастамаға Гарвард университеті қызығушылық танытып, ынтымақтастықты Қазақстанда студенттер тағылымдамасынан бастау туралы пікір білдірді. Министрлік бұл бастаманы қолдады. Сонымен қатар тараптар жоғарғы оқу орындарының өзара бірлескен жобаларын талқылады. Бұдан кейін Саясат Нұрбек IT-де оқитын қазақстандық студенттермен кездесті. Министр жоғарғы білім саласында жүргізіліп жатқан реформалар туралы айтып берді. Жас зерттеушілер мен ғалымдарды қолдау бойынша мемлекет қолға алып отырған шараларды ерекше атап өтті. Көптеген инсайттар алдық. Кәдімгідей жаңа Қазақстанның иісі сезіліп тұр. Өте күрделі мәселелер қозғалды. Құдай қаласа, жастарымыз білім алып елге қайта салмай, осында топ 500 компанияларда тәжірибе жинап елге оралатын болды. Кемінде бір жыл жұмыс істеп. Осы кездесуде IT саласының маңыздылығы туралы айтып кетті. Соған байланысты болашақта Қазақстанның IT саласы жағынан Ташкентте Қазақтың ұлттық тағамдарын әзірлейтін мейрамхана бар. Иесі жергілікті кәсіпкер Әбдірасул Тастанов. 4 жыл бұрын басталған бизнес дамып келеді. Елдің түкпір-түкпірінен арнайы дәм татуға келетіндер көп. Күніне 500-600 келі ет асылады. Қазық қартта жал жаясымен табақ тартылады. Жат жерде жүрсе де ұлттық тағамды ұлықтап жүрген қандасымызбен тілшіміз кездесіп қайтты. Бұл Ташкенттен 20 шақырым жердегі мейрамхана. Қаладан алшақ емес, қазағы дәмдаңсаған ағайын үшін таптырмасы орын. Қыс басталысымен мұнда келушілер көп. Жаңа піскен ет пен сорпа күш береді. Жылқы сүтінде қуат барын қазақ қалай білген дейді көпшілік. Мұнда жиі келіп тұрам. Блогер болғандықтан түрлі елдің асханасынан дәм татқым келеді. Қазақтың ұлттық тағамдары ерекше әсер қалдырды. Оның құрамында адамның ағзасына қажетті барлық элементтер барын енді білдім. Мейрамхана иесі жергілікті қандасымыз Әбдірасул Тастанов. Оның бұл кәсіппен айналысып келе жатқанына 4 жылдан асты. Ұлттық тағамды өзіндік әдіспен әзірлейді. Дегенмен басты ингредиент ет. Тағамның дәмін келтіретін де солы. Сондықтан кез келген жерден алмайды. Қыста тек қолда бапталған жылқы етін пайдаланады. Күніне 500-600 келі ет мейрамхана қазанында қайнайды. Бұл отау ұзындығы 20 метр, еніне 6 метр. 100 кісілік. Үлкен банкеттер өткіземіз осы жерде. Жоспарым Ташкент қаласында осы Мехнат ауылында бес бармақты ашу. Қазақтың ұлттық тағамыны Өзбекстан еліне таныту. Әбдірасулдың тағы бір асқа қарманы бар. Кәсібін Қазақстанда жалғастырғысы келеді. Әріптес достары елорда төрінде мейрамхана ашуды ұсынған. Бір ғана әлеуметтік желідегі парақшасында 225 мың оқырманы бар Қазақ мейрамханасы Ташкентте өте танымалы. Келіңіздер, Мехнат ауылы қазақша бес бармақ. Нөмір 1. Рауан Мыңбаев, Хабар 24, Өзбекстаннан. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.